Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасының эфирінде депутат мінбері хабары. Олай болса, халық қалаулыларымен жүздесуді жалғастырамыз. Алдымен студиямыздың бүгін қонағымен таныс болайық. Шудабаева Сәуле Сансызбайқызы 1957 жылы 22 қыркүйекте Атырау облысы Мақат кентінде туған. Ұлты қазақ, білімі жоғары, мамандығы тарих пәнінің мұғалімі. 1974 жылдан бері Атырау облысының білім саласында түрлі қызметтер атқарған. 1990-2003 жылдар аралығында Ақтау қаласындағы нөмірі 21 орта мектепте тарих пәнінің мұғалімі болды. 2003 жылдан бері осы мектептің директоры. 2012 жылы Ақтау қалалық мәслихатының 5-ші шақырылым депутаты болып сайланды. Ақтау қалалық мәслихатының әлеуметтік мәселелер жөніндегі тұрақты комиссиясының төрайымы, Нұр Отан партиясының мүшесі, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасымен және Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 20 жыл республикалық мерекелік медальмен марапатталған отбасылы, екі баланың анасы. Құрметті көрермендер, ал біз бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Сіздердің естеріңізге сала кетейін, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтуде, сондықтан да экрандарыңыздағы телефон арқылы студияға хабарласып өздеріңіздің сұрақ сауалдарыңызды қойып, немесе ой пікірлеріңізбен бөлісуге болады. Сонымен Сәуле Сансызбайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Осы кешті, осы сәтті пайдаланып, барлық маңғыстаулықтарды келіп жеткен жаңа жылмен құттықтаймын. Береке мен бірлік тілеймін елімізге. Рахмет өзіңізге де жыл құтты болсын. Ал енді хабарымызды бастап, жаңа өзіңіздің өмір баяныңызбен танысқанда көп жылдардан бері, дәлірек айтсақ, 40 жылдан бері ұстаздық еңбек етіп келе жатыр екенсіз. Осы ұстаздық еңбекті енді сіздің тікелей кәсіби жұмысыңыз ғой, кәсіби қызметіңіз, сондықтан қашан, қалай бастадыңыз? Осы 40 жылдың ішінде ұстаздықтан білген түйгеніңіз, ой пікірлеріңізді айтып өтсеңіз. Осы Ақтау қаласында болдыңыз ба 40 жылдан бері? Жоқ, мен 40 жылымның 16 жылы Атырау облысында, мен Атырау облысы Мақат поселкесінде дүниеге келгенмін. Сол өзімнің мектеп бітірген мектебімде пионер вожатый, ол кезде білесіз ғой, совет заманында 74 жылы аға пионер вожатыйлық қызметтен бастадым. Ол да үлкен бір мектеп қой. Ол үлкен мектеп, осы пионер вожатыйлық жұмыста 7 жылдай жасап жоғары комсомол мектебін бітірдім. Сол мектеп, сол вожатыйлық мектеп, комсомол мектебі мені болашақ өміріме қатты әсер етті деуге болады. Шыңдалу мектебі де айтуға болады. 16 жыл сол Атырау облысында өтті ұстаздық өмірім. 90 жылы осы қалаға көшіп келгеннен кейін осы сол кездер салынып отырған тәуелсіздікпен қатар ашылған 21 мектепке жұмысқа кірдім. Мен содан бері биыл 25 жыл болады. Иә, біздің облысымызда, жа Ақтау қаласында 24 жылдан бері ұстаз. 24 жылдан бері ұстаз ғой. Еңбек етіп келесіз. Енді депутат мінбері хабары депутаттық қызметке ерекше көңіл бөледі. Осы сіздің ұстаз болғаныңыз, әрине депутат болғанда да адамның бір бүйрегі өзіне тартады деген, сізде бір мына білім саласын дамытуға, білім жүйесінің жақсы бір даңғыл жолға түсуге ерекше көңіл бөлетін шығарсыз деп ойлаймын. Жалпы білім саласына республика бойынша, облыс көлемінде де, Ақтау қаласы көлемінде де көптеген қаражат бөлініп жатыр. Осы қаражат қазіргі кезде қалай жұмсалуда? Орнымен жұмсалып жатыр ма? Керек мына заманауи өзімізге тән заманға сай барлық технологиямен мектептер жабдықталып жатыр ма? Жақсы. Сұрағыңызға жауап берейін. Жалпы депутаттар енді сессия мен сессияның аралығында, сессияның кезінде тұрақты комиссиялардың отырыстарында ең бірінші басты назар беріп аударып қаралатын нәрсе осы қалалық бюджеттің дұрыс орындалуы. Енді сондықтан әр депутат, ол депутаттардың құрамы әртүрлі, біреулері жаңа құрылыс саласында, ал енді мен өзім білім саласында болғандықтан мұқият мән беріп қарап отырам деуге болады. Және кейде соның бір осы мәселеге бөлінсе, көбірек бөлінсе деген мәселені де көтеріп отырамыз. Мысалға біздің қалалық білім беру саласында биыл 2014 жылы, былтырғы оқу жылы бойынша айтсам, 8.9 миллиард теңге қаржы бөлінді.
Бұл қалалық бюджеттің 42.6%. Бұл енді үлкен ақша деп есептеймін. Қомақты бөлімі болды. Өте қомақты ақша. Соның ішінде ең ауыз толтырып айтарлығы және басқа облыстармен салыстырғанда біздің қалалық бюджеттің қаланың өте қатты назар аударып отырғаны осы мектеп пен балабақша. Мысалға 2008 жыл мен 13 жылдың аралығында 11 мектеп күрделі жөндеуден өтті. Оның ішінде біздің 21-ші мектепте бар. 350 миллион теңгеге күрделі жөндеуден өткіздік. Күрделі жөндеу дегенді білесіз ғой енді түгелдей. Ал енді 2014 жылы былтырғы жылы 3 мектеп, нөмірі 1-ші, 14-ші, 15-ші мектептер күрделі жөндеуден өтіп отыр. Ал 15-ші жылы өтуге жоспарланып отырған, яғни проектный сметаны документация дейді, яғни сметалық жобалар жасақталып, өтуге қойылып отырған мектептер, олар 4 мектеп, 4-ші мектеп, 5-ші мектеп, 6-ші мектеп, 23-ші мектеп. 2006 жыл қалған мектептер өтеді. 24, 27, 28. Сонда 2016 жылы біздің қала бойынша 25 мектеп болса, түгелдей күрделі жөндеуден өтеді. Бұл басқа облыстармен салыстырғанда біздің ауыз толтырып айтатын үлкен жақсы жетістік жағымыз. Ал енді жаңағы техникалық соңғы техникамен соңғы нелермен қамтамасыз ету бойынша 100 осы соңғы жылы 152 бүкіл 25 мектептің 152 кабинетіне 12+1 конференция бойынша компьютер класстар алынып берілді. 2015 жыл тағы да бюджетке салынып отыр 46 компьютер класс алыну. Яғни мектептер түгелдей компьютерлік жаңа техникалы жаңа соңғы үлгідегі компьютер класстармен толық жабдықталып болды. Бұл дәлірек айтсақ, бір мектепте бір компьютер класы болады. Бір мектепте қазір, мысалға, мен өзім жеке өзім мектебім бойынша айттым, қазір менде 3 мектеп, 3 сынып, компьютер сыныбы бар, 7 кабинетте интертақта бар. Бұл тек қана бір ғана мектеп бойынша. Басқа мектептер бойынша да осындай. Жыл сайын қала әкімінің ерекше бақылауында тұр, барлық ескірген компьютерлерді жаңарту. Бұл енді мұғалімдер мен оқушыларды толықтай қамтамасыз етіледі. Енді болашақта енді депутат ретінде болашақта мына көрерменде таныстырып кетейін. Болашақта бізде тек қана мектептерге компьютер алу немесе мектептер күрделі жөндеуден өткізуден басқа да үлкен құрылыстар жоспарланып отыр. Өздеріңіз білесіздер, мына 33-ші микрорайоннан 900 орындық Назарбаев интеллектуалды мектебі салынайын деп жатыр. Салынып жатыр. Енді 17-ші микрорайоннан 1200 орындық бағдарлы мектептің сметалық құрылыс жобалары жасақталып жатыр. Бағдарлы мектеп деген не түсіндіріп айтсаңыз? Бағдарлы мектептер деген белгілі бір мамандыққа баулайтын мектептер. Белгілі бір бағытқа? Иә, белгілі бір бағыт бойынша. Енді мына кабинеттердің стоматологиялық кабинеттер балдарды ең басты біздің денсаулығымыз тістен басталса, қазір мен қатты көңіл бөліп жатыр мектептерді стоматолог кабинеттермен жабдықтау. Бұған да үлкен ақша бөлініп отыр, 5,5 миллион теңге бөлініп отыр, ал мына 2015 жылы 1-ші мектеп, 6-ші мектеп, 8-ші, 23-ші мектептерде осы стоматолог кабинеттер ашылады. Бұрын жоқ мектептер ғой. Ал қазір бар ма жалпы? Қазір мысалы 5-ші мектепте 12-ші, 17-ші, 20-ші, 21-ші, 28-ші мектептерде соңғы техникамен жабдықталған стоматолог кабинеттер бар. Бұдан басқа барлық мектептерге оқулықпен қамтамасыз ету, сосын 1-ші класты жаңағы мектеп формасымен қамтамасыз етуге де қалалық бюджеттен көлемді қаржы бөлініп отыр. Бізде қазір қалада 1-ші сыныптар түгелдей мектеп формасымен тегін қамтамасыз етілген. Осының барлығы қалалық бюджеттің жаңа айттым 42.6% мектепке бөлініп отыр деп. Енді мен балабақшаға бармай отырым. Бұл жерде балабақшаларға салын, балабақшалардың да өзі жаңағы бағдар бойынша, жоспар бойынша күрделі жөндеуден өткізуге жоспарланып отыр. Ал енді осы ата-ана ретінде сұрақ қояйын. Мектеп формасымен қамтамасыз ету мәселесі. Көп жерде бір балаға бір баланың размері келмей қалып жатады. Осы ата-аналар түсінікпен қабылдай ма?
Kanday? Dürüst, öte sorağınız öte dürüst. Sonduktan, okuşunun ayağında mektepten formasına tapsırıs birgen kezde, əlumettik pedagog, kazırgı baldardın bir neşe razmerge tapsırıs beret. Мысалы 32, 34, 36, 38 деген сияқты. Орташа көбірек киетіні 34, мысалы жоғары. Қазіргі балдар ірілеу ғой кішкене. Сосын егер форма сәйкес келмей қалса, біз басқа мектептен ауыстырып аламыз. Мысалы 32-ші размер керек, маған 11-ште 10-ын мысалы басқа мектепке беріп, өзімізге 36-сын алып деген сияқты. Енді ол баланың келуіне байланысты. Біздер жылдың аяғында жоспарлаймыз. Жалпы сондай мектеп аралық ынтымақтастық бар. Сосын жоспарлау бар. 6 жасар баладан нешеу келеді, болашақта нешеу келейін деп отыр, қазір дайындық тобында неше бала отыр, оның размерлері қандай, оны әлеуметтік педагог, статзаводшылар бәрі есептеп, сол бойынша заказ берілді. Оның бәрін өздеріңіз ішкі зерттеу жасап, ішкі зерттеу жасалады, міндетті түрде. Рахмет, енді қазір бір көрерменіміз студияға телефон шалған екен, сұрағын қабылдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсызбы? Тыңдап тұрмыз. Саламатсызбы, Сәуле апай. Саламатсызбы? Мен сізге бір сұрағым бар еді. Мен бір жас 10 айда балам бар. 26-шы шағын ауданда платный садик бар ғой. Мана медколледждің қасындағы. Иә. Соған немді баламды апарайын тапсырсам, жаңа заң шықты Ақтау қалалық бөлімінде 3 жастан бастап аламыз тек қана дейді. Дұрыс айтады. Себе бір жаста, бір жас үшке дейінгі бала, ол ясліне группа болып есептелінеді. Ал бізде ясліне группаның тәрбиешілері жетіспейді. Тәрбиешілікке көп адам келмейді қазір. Мысалы, мен мектебімде де шағын орталық бар, екі группа, елу бала. Өте сұраныс көп, жаңағы кішкентай балдарға, екідегі жастарымдағы балаға. Бірақ оны біз аша алмаймыз, себе оған келетін тәрбиешілер жоқ. Ол 3 жастан бастап. 3 жасқа дейінгі бала неге 3 жастан бастап алынады? Себебі ол бала өзі тамақ іше алатын, өзі жаңағы көршіге отыра алатын, айтқанда түсінетін бала. Анау ясли группа ол деген өте қиындау кішкене. Сондықтан қазіргі ашылып отырған жекеменшік балабақшалар да, мектеп жанынан ашылған шағын топтар да тек 3 жастан бастап қабылдайды. Ал жалпы болашақта ясли топтарды көбейту мәселесі қаралуда ма қазір? Ол үшін енді кадр мәселесін шешіп алу керек. Жалпы негізі бұл мәселе қаралып жатыр. Жоспарда бар, себебі сұраныс көп. Сұраныс көптігіне байланысты. Қалада мен білетін жерде екі ғана, екі-үш де балабақшада ғана ясліне группа бар. Ясліне группа дейді ғой, енді орысшалап айтқанда. Оның қазақи тілмен айтқанда өте төмен жастағы балдар. Бірақ... Бәрі балабақшада ашуға, соның үшін жекеменшік балабақшада ашуға үшін, ол үшін әдейі маман керек. Рахмет. Енді жаңа өзіңіздің мектепті айтып жатырсыз, енді сіз көп жылдан бері әрі қызмет еткен, әрі басшылық жасап келе жатқан мектебіңіз, оған тоқталмай кетпеске болмайды. Осы өзіңіздің мектептегі жасалып жатқан жұмыстар мен жетістіктер туралы бір тоқталып өтсеңіз. Жақсы. Біздің мектепте 1300 бала білім алады, екі кезекте оқимыз. Таза қазақ мектебі 92 мұғалімі жұмыс жасайды, оның 70% жоғары бірінші категориялы мамандар. Бізде көп жаңағы кадрлердің ауысуы өте сирек, 80%-ке дейін көп жылдан бері жұмыс жасайтын, осы менімен бірге мектеп ашылғалы жұмыс жасайтын тәжірибелі ұстаздар. Тәжірибелі мұғалімдер. Сондықтан біздің мектеп ұлттық бірыңғай тесті бойынша жалпы білім беретін мектептердің ішінен бірінші орынға шығып, былтырғы ауыс кеңесінде әкімнің грамотасын, сыйлығын алдық. Марапатына ие болды дейсіз. Сосын енді қазір бәріңізде білесіздер, соңғы талап бойынша біздің мектепте 13 мұғалім өрлеу біліктілік курсынан өтіп, Назарбаев зияткерлік мектебінің өрлеу біліктілік курсынан өтіп, 13 мұғалім топ тұратын шығармашылық топ жұмыс жасайды. Менің өзімде осы курстан, бірінші деңгейлік курстан бітірдім. Осы күні кеше ғана хабар келді өттіңіз деген. Сол топ барлық жұмысын жаңаша басқарып жатыр. Бұрынғы баланы, бала субъекті де мұғалім объекті, мұғалім айтып түсіндіретте, бала мұғалімін айтқанын ғана орындайтын болса, ал қазіргі таңда бізде сабақ беру методикасы жаңа үлгіде жүріп жатыр. Ол жаңа үлгі ерекшелігі неде? Ерекшелігі баланы жетілдіру, баланы өзін-өзі ойландыруға, сыни ойлай білуге, өзінің пікірін айтуға
dağdılandıru. Bul jerde mugalim bağıt bağdar berette, al sabah prosesin balanın özü. Özü taldaydı, özü kortındılaydı, birin-biri bağalaydı, ortak şeşim şağaradı. Ol için endi onu barıp sabahka katısıp körüleriniz gerek. Rahmet. Al endi mına köptün köküyün tolğandırıp jüretin, köküyün tesetin meselelerden biri hazırgı kezde. Mına ulttık birıngay testin neticeleri, onun hazırgı kezdegi ulttık birıngay testinin ötküzülüğü, жалпы өткізу процесі, сапасы, осы туралы не айтар едіңіз? Ұлттық бірыңғай тесті мен осы директор болып отырған жылы басталды. 2003-2004 оқу жылында. Биылғы жылы 11 жылы өтейін деп отыр. Бұйырса, 10 жылдың ішінде біз көп тәжірибе жинақтық деп айтуға болады. Алғаш кездерде қиын болғаны рас. Көп түсінбеушілік болды, өте стресс болды. Балаларға да, ата-анаға да, мұғалімдерге де. Қазір бұл жүйеленді деп толық айта аламын. Бұл система толық жүйеге келтірілді. Бүкіл Қазақстан бойынша да, соның ішінде біздің қала бойынша да. Енді ұлттық бірыңғай тестінің көрсеткіші жыл сайын көтеріліп келе жатыр. Біздің қала бұл регион бойынша, біздің осы облыс бойынша 3-ші орындамыз. 76-74 балмен. Енді оның бүкіл жаңағы неше бала алтын белгі алып жатыр, оның қанын барлығын айтып жатпай-ақ қояйын. Қазір ұлттық бірыңғай тестіге әзірліктің жаңа айттым бірыңғай жүйесі жасалды деп қала бойынша 90-на бір рет, облыс бойынша жарты жылда бір рет, мектептерде аптасына бір рет бақылау тестілері алынып жатыр. Осы енді өзінің нәтижесін бере ме? Жыл сайын көтеріліп келе жатыр ма? Иә, нәтижесін беріп келе жатыр. Мысалға біздің мектеп бойынша осы 10 жылдың ішінде біз 7 алтын белгі сындық, 7 алтын белгі шығардық деуге болады. Ол балдардың барлығы осы біздің бірінші мектеп, бірінші сыныптан бастап біздің мектепте оқып аяқтаған балдар. Алтын белгі деген, алтын белгіні ұстайды деген не сөз? Демек, мұғалімдердің қойылған бағасы, мектептің қойған бағасы бала жаңағы ұлттық тестілеу кезінде бұл ешкім қатыспайтын жаңағы сканермен өзін ақтады деген сөз ғой. Өзін ақтады деген сөз. Білім көрсеткішін ақтады деген сөз. Сондықтан ұлттық бірыңғай тесті бойынша қазір ата-аналар да оқушылар да әбден бір жүйеге түсті. Қазір бұрынғыдай стресс көп жоқ деп айта аламын. Ол әр мектептің баланы оқушыны қалай әзірлеп апарғанына байланысты. Рахмет. Енді мына тағы да бір көрерменіміз студияға телефон шалған екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? На сіздің саламатсыз ба? Саламатсыз. На телевизордан сіздердің депутат мінбесін көріп қуанып қалатынбыз. Бұл қажыны біз ханымды бұл көріп жүрміз, сыртынан танимыз, қолына іс келетін жақсы маман деп есептейміз. Бүгінгі мен қабырға сұрағымды беретін бастаушы сыныптарда, менде мектеп саласы болғасын жерінде айтып жатқаным, бастаушы сыныптарда сабақ дейтін сағат 8-ден басталып жүрген. Енді ол 9-ға аударылып жатыр. Сағат 9-ға аударылып қалғанда. Сол дұрыс па? Енді қазір жағдайда сол заң бар ма? Әлде жоқ, әлде мектеп өздері мектептерді сайлап қоя бере ме сондай уақыттарын? Соған кішкене түсінік беріп кетсеңіз. Ал енді соны болған жағдайда біз енді сол қайттан сол 8-імізге келтіруге бола ма? Атап айтса, қай сыныптар? Бірінші сынып мысалы. Бастаушы сыныптар деп. Бастаушы сыныптар. Негізінде бірінші сынып, дұрыс сұрағыңыз өте жақсы. Бұл жалпы бұл сұрақ көп ата-аналарды толғандырып жүрген. Бірінші сыныпты оны біз сабақтың ұзақтығын, сабақтың қашан басталатынын, үзілісті барлығын бізге білім ғылым министрлігінің стандарты бойынша жүргіземіз. Әр мектеп өзі жеке өзінше мына класс мынада сабақта басталсын деген жоқ. Ондай істей алмаймыз. Қала бойынша бірдей, барлығы республика бойынша. Соны бірінші класстар 8:50-де басталады. Ол үкіметтің бізге қойып отырған сол ана басқа сабақтар 8-де басталады да, ал 1-2-3 90-да 1-1 астың балдары 8:50-де бастайды. Ана бала адаптация жасап кету керек, үйренгенше деген сияқты. Мектепке бойы үйрену керек, солай емес пе? Содан кейін ары қарай өзі 8-де басталады.
Бул да энди астанадан алып салган нерсе эмес. Бул жеке мектеп, ар мектеп өзүнө өзү жеке-жеке. Муну зерттеп барып. Я, жеке-жеке ар мектеп өзүнүн коятын саатын коя бере алмайт. Ол қалалык билим бөлмөнүн, облыстык билим басқарманын бәрі кесилген жасалат. Эгер өзгертилген жагдайда, өзгертилген жагдайда кыскартылатын убакыт болсун, башка бир барлыгы да сол келишимге жасалат. Одан ары ар жагында билим министрлиги менен бәрі келісіліп отыр. Стандарт бар ғой енді, стандартпен білім беру заңы бар. Рахмет. Енді мына депутаттық қызметіңізге қайтып келейік. Мына сіздің депутаттық қызметтің кәсіби қызметіне қосқан әсері бар ма? Себебі мысалы, қарапайым мына мекеме басқарса да, қарапайым жұмысшы болса да, оның қолынан келетіні бір бөлек, ал депутаттың қолынан келетін шаруалар, жұмыстар бір бөлек. Және көп мысалы депутаттарды сайлаған кезде сайлаушылар үміт артады. Осы депутат маған қандай көмек көрсете алады? Менің қандай іс шаруамды бітіре алады деген халық қалаулысы деп аталғаннан кейін өздері халық қалап алады. Сонда өзіңіздің көрсеткен көмегіңіз бар ма сайлаушыларыңызға? Жақсы. Мен енді депутатты 2012 жылы сайландым, 2 жыл болды, енді 3 жылға аяқ басып жатыр. Көп нәрсені істеп қойдым, көп адамның бәріне жақсылық жасадым деп айта алмаймын. Бірақ бізде депутаттардың қабылдау күні бар, арнаулы бөлмеде, арнаулы күндері қабылдау өткіземіз. Одан басқа біздер депутаттар Нұр Отан мекенінде, мекен жайында да қабылдау өткіземіз өзіміздің қойылған күндеріміз бойынша. Бұдан басқа біздер мына әр депутатты Нұр Отан несілері, Нұр Отан бойынша әрбір мекемеге сайлап қойған біздерді. Сол жерде жаңағы қабылдау, сол жердегі сол мекеменің жұмысына бақылау басшылық жасап тұру үшін. Сол бойынша айтсам, мысалға мен өзімнің алдыма келген адамдар көпшілік әлеуметтік мәселелер бойынша келеді. Жұмыссыз деп келеді, детсат сұрап келеді деген сияқты. Енді үй сұрамайды, біз білетін шығар енді үйдің мәселесі бізде емес екенін, бірақ жұмыс сұрап келеді көпшілігі. Немесе балдарына жұмыс сұрап келеді, немесе жаңағыдай балабақша сұрап келеді. Кешіріңіз, қазір осы жерде бір тоқтата тұрайын, әңгімемізді осы бағытта тағы да өрбітетін боламыз, тағы да бір көрерменімізді сұрағын тыңдап жіберейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Мен сіздерге сұрақ қояйын дедім. Осы 12 күн 1-ші жастан 4-ші жасқа дейін түскі ас беріп та. Сол басқа күндері созылмай ма? Тек бір күн, не үшін тек бір күн деп соны білейін дедім. Жақсы. Ол бойынша сұрағыңызға жауап берейін. Осы 9-ші күн, 8-ші күні бізге хабар келді. Қат келді, яғни жаңағы бәрін шешетін жоғары жақ қой, министрлік қой енді. Министрліктен 1 мен 4-ші сыныптарға тамақ, тегін тамақ беру туралы, соның құжаттарын әзірлеу туралы, договорға отыру туралы. Біз сол бойынша бүкіл жұмыстарымызды өзгертіп, жаңағы балдардың тізімін алып, жаңағы асхана меңгерушілермен келісіп, 2 күн тамақтадық. 8 күн, 9 күні. Енді бізге 8 күн хабар келді, 9 күн сабақ басталып кетті ғой. Сондықтан 9-ы, 10-ы, 2 күн біз договорға отырмасақ та тамақтап бастап жібердік. Себебі қолымызға қат келіп тұрғаннан кейін. Бірақ күні кеше ғана бұл қат жаңағы бұл приказды жоққа шығарып, Кәрім Мәсімовтің қолымен тоқтату туралы бұйрық шығыпты қайтадан. Мына қазіргі болып жатқан кризиске байланысты тоқтата тұру, себебі жоғары жақтан шешілмей жатқан ұсайды ақша мәселесі. Тек әзірше бұрынғыдай 1-ші сыныппен жағдайы төмен көпбалалы ата-аналар бар, аз қамтылған отбасылар. Бұрын декабрьдің аяғына дейін, 90-ның аяғына дейін қалай тамақтадық балдарды, сондай қылып тамақтайсыздар, ал ана мәселе әлі шешілмей жатыр деген хабар келді. Сондықтан біз тоқтатып қойдық та қайтадан енді ертеңнен бастап тек қана 1-ші сыныппен жаңа жағдай төмен балдарды қамтитын боламыз. Дегенмен әлі де ол өзгеріс болуы мүмкін. Ана мәселе шешіліп, ақша қаражат шешіліп атса, қуана-қуана 1 мен 4-тің балдарының арасын тамақтаймыз. Әрине, рахмет. Тағы да бір сұрақ қабылдап жіберейік көрерменіміздің. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Мен депутат ханымға сұрау берейін деп едім. Иә. Мен оралман едім. Әлі
азаматтық алған жоқсыз? Әлі гражданство ала алмадым, бірақ немерем ауырып жатыр қазіргі жағдайда. Енді мына Мұнайлы ауданындағы поликлиникаға апарсақ, олар ИИН дегенде әкелді жатыр. А соңға барсақ, бізге ол нәрсені бермей жатыр, гражданствоң келмей. Biz bere almayız dedi. Sonda ben kayda varım kerek. Atı jönüñizdi aytıp jiberseñiz. Atı jönüñizdi ayta koyuñızşı. Murat. Murat atıñız go ya. Endi teñiñiz. Familiyañız. Murat Bisenbayev. Mekenjayıñız aytasız. Mekenjay Mınaylı Ауданы Şapağat 1-5. Şapağat 1-5. Ya ya. Бұл кісіге енді көмек жасауға бола ма екен? Әрине көмек жасау керек, көмек жасауға болады емес, көмек жасау керек. Мысалы, біздің мектепке мұралмандар келсе, гражданствосы болсын, болмасын біз қабылдаймыз, себебі баланы оқыту керек қой. Сол сияқты ол ауырып отырған баланы да емдеу керек. Енді мен осы мекеменің басшыларымен байланыс жасап, бұл кісіге нақты жауабын беремін. Иә, өзіңіз мүмкіндігіңіз бар. Не себепте олар үйтіп алмай отырғанын? Енді ол қазақ Қазақстанның қазақ баласы ғой енді ол азаматтығы кейін алынады соңынан алынады ол вопрос шешіле жатады далаға тастамаймыз бірақ иә адам адамға енді человеческий фактор дейді орыстар енді фактор ескерілу керек конституциямызда да жазылған ғой міндетті түрде көмек көрсетілу керек медициналық алғашқы көмек көрсетілу керек деп есептеймін дұрыс айтасыз тіпті былайша айтқанда Гиппократ антының өзі бар емес пе иә дұрыс айтасыз әрбір ол осы Мұнайлы ауданының мекеме басшысына жаңағы барып анықтап немесе телефон арқылы анықтап бұл кісі маған телефон берсе мен бұл кісіге жауабын берер едім жақсы онда біздің студиямыз арқылы барлық керекті мен жаңа сіздің бір сұрағыңызға толықтап жауап бергім келіп тұр соған қайтып келейін деп мен келгіңіз келіп тұр ма себебі мен бұл жағдайда айтатын нәрсем көп болып тұр дұрыс айтасыз жаңа жай қарапайым директордың қолынан келетін нәрсе депутаттың қолынан келетін нәрсе екеуі екі түрлі мен 10 жыл бойына қолымнан келмей көмектесе алмай жүрген бір адамыма осы мекеме басшылары көмектесіп қала әкімінің орынбасары Аққұлов Нұрлыбай Қаржаубайұлы Жаңбыршын Еділ Терікбайұлы және осы бір үлкен мекеме бар құрылыс тұрғын сервис деген соның басшысы Сақтағанов Бекмұрат Балмұқанұлы көмектесіп біздің бір шағын ауданның тұрғыны 13 шағын ауданы тұрған мекеменің кіші қызметкері көп жылдан бері 5 баламен қаңғып тона жетібайдың жолындағы вагончикте тұрып содан баласы сол вагончикте тұрып қайтыс болды сол кісіге үй алып беруіне қол ұшымды бердім деп айта аламын және осы эфирді пайдаланып осы менің бір ауыз сөзіме көмек арызыма түсіністікпен қарап азаматтықпен жауап беріп осыны ұмытпай осындай жұмыс атқарған адамдарға алғысымды айтқым келеді мен бұл туралы маңғыстау облыстық газетке маңғыстау газетіне мақала жаздым оны тиісті адамдар оққанда болу керек бірақ қазір осы эфирді пайдаланып тағы да рахмет айта алғаныма қуанышты болып тұрмын осы адамдарға себебі Еділ Терікбайұлы мен Ақылып Нұрлыбай Қаржабайұлына мен арызымды тастап кеттім осы бір анаға бес баласы бар жалғыз кілтті анаға көмектескеніңіз бүкіл мына 21-ші мектепте істейтін 150 анаға көмектескеніңіз азаматтығыңыз сауап болады сіздер үшін бұл деп әңгімемді айтып кетіп едім бірақ өзім ар жағында шынымды айтсам осыдан бір нәрсе шығарады деп шығады ау деген көп сенім болған жоқ себебі Еділ Терікбайұлыға дейін мен 5 әкімге осыны директор болған кезінде айтқанмын 5 әкімге де осы мәселені көтергенмін депутат болмай тұрған кезде бұрынғы өзімнің алдында депутаттарға көтергенмін бірақ ол кезде әртүрлі ол азаматтарды да етуге болмайды кінәлауға болмайды ол кезде қазіргідей бағдарлама болған жоқ қазіргідей үй салынған жоқ ал енді қазір мына салынып отырған үйлерден әрбір құрылыс басқармасы қазірде бизнес деген бар ғой енді бизнестің үкімет алдындағы жауапкершілігі деген бағдарлама бар әр бизнесмен бір отбасыға көмектесу керек жағдайы төмен отбасыға сол осы мәселе жөнінде мына Сақтаған Бекмұрат Балмұқанұлы деген азамат үлкен көмек қолын созып жаңағы анаға әшейін бір бөлме үйін тарту етті
Соң көп көп рахмет. Бул бир керемет нерсе экен. Экинчи бир үлкен кол жетип жүргөн маселем деп те айталам, сол депутаттыктын пайдасы кой деп те ойлайм. Мына көп биздин алдымызга көп адамдар келет. Бирөөнүн баласы аурат, бирөөнүн өзү аурат, акча керек болот эмделүүгө. Сол кезде депутаттык жаңа запрос деген бар, депутаттык сұраныс деген бар. Сол кезде кол ушун сөзү көмөктөшкөн бир топ азаматтарды айткым келет, ар кайсын айтып убакыт алмай ак коёюн, кайсы кай жерде кашан көмөктөштү деп. Бирок осы азаматтарды мен кайсы осы эфирден айтып, мына жаксынын жаксылыгын айт, нұрттасын деди ғой. Булар бирок олар да жа менин атымды айтсын деп жасамаган чыгар ол. Жок, арине, олар да энди сауаптык, мусулмандык пен азаматтык пен кисилик пен үлкен кисилик пен азаматтык пен жасаган истери ғой. Бирок жаңагы жетим көрсөң жебей жүр дейт. Қазақтың жақсы бір мақалы бар. Немесе жаңағы жылуы жоқ үйден без, қайырымы жоқ биден без дейді ғой. Қазіргі біздің әкіміз болсын, немесе бір жеке меншіктің басшы, мекеме басшылар бір биді ғой, баяғы бір билер ғой. Сол осы орайда мен мына азаматтарға үлкен рахметімді айтқым келеді. Осындай өзім депутат болып жаңағы сұранып осы адамдарға көмектесіп деген кезде дәнекер болған, ақшалай көмектескен адамдар. Олар Тұлпар мұнай сервисінің президенті Мерғалиев Мұстахим Оңайұлы деген азамат бар. Бір ауыз сөзім үшін бір ауыз қатқа бола сол өзінің мекемесіне 200 мыңды аударды. Бір күннің ішінде. Жағындай науқас адам. Науқас адамға көзі көрмей қалған жас бала, жетім балаға. Немесе Альянс ЛТП-ның бас ЖС Альянс ЛТП ЖС-тің басшысы Кирилбаев Асқарбек, бұл да депутат жігіт. Немесе Оңдасын Стройдың Оңдасын Строй деген бар, жеке жауапкершілігі шектеулі серіктестік Боранбай Бердіқожа, Мағашнаның президенті басшысы Мұрат Айтжанұлы Сауғабаев, Mobile S Бүркітбаев Архимед Мақсатұлы деген азаматтарға мен депутат ретінде бірнеше рет барып көмек сұрадым. Мысалға Боранбай Бердіқожа деген азамат бар, біздің мектепті құрылысын бітіріп, құрылысын жаңағы күрделі жөндеуден өткізді. Соған мына алғашқы қоңырау болып жатқан бір 2-3 балаға көмектессең қайтеді деп едім. Қалтасынан 100 мың лақтырып сап, апа мынау мен бергенім, 10 балаға осыған киім алып беріңіз деп. Сондай жомарт жомарт жігіттер бізде көп. Бизнесінде жүргізіп жүрген дөңгелентіп, сонымен бірге қайырымдылық жасауды. Қазақта бір сөз бар ғой, Құдайға шүкір бар ғой азаматтар. Иә, сол барлығын көрсетіп, қол ұшын созып, соның ішінде жетім балдарға көмектескендер үшін, азаматтықтар үшін үлкен алғыс айтқым келеді. Рахмет. Сізге де рахмет. Оған сіздің де үлкен еңбегіңіз бар. Енді тағы да бір көрермен сауалын қабылдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Мен депутат ханымға сұрағым бар еді. Мына 9-шы микрорайонның тұрғынымын. Мына 29-шы садик бар осы 9-шы микрорайонда. Соған немеремді бір жас 10 ай учетқа әлі неге очередке алмай жүр. Сосын маған айтады, тест тапсырасың дейді. Осы тестті 1 январдан бастап, бұл тест қазір керек емес деп сөйлейді. Бірақ мына садиктің меңгерушісі бізден жоқ, тест аламыз дейді. Соны білейін деп едім. Сосын қай жерге очередке қоюға болады бір жас 10 ай немеремді. Мына 9-шы микрорайонның тұрғынымын, 29-шы садик бойынша. Мен түсінбей тұрмын, 29-шы садик ол неге тест тапсырады? Қандай бағытта балабақша ол? Сол үш жасқа дейінгі бала тест тапсырып, біз тестпен аламыз дейді. Сол тест қазір ала ма, алмай ма? Мен ол жағын білмедім. Балабақшалардың жаңағы өзінің профилі дейді ғой, профилі бойынша мүмкін жаңағы нені тестті ұйымдастырып қойған болу керек. Егер бұл кісі сізге тікелей барып қабылдауыңызға барса, осы шаруаның басын ашып беруге болады. Анықтап беруге болады, бірақ та жаңағы айтқан баланың жасы бір жас 10 ай дейді. Ол баланы алмауына жаңағыдай егер яслен группа жоқ болса, мекеме басшысы ала алмайды. Бірақ міндетті түрде қалалық әкиматқа кезекке тұрып қою керек. Қалалық әкімшілікте тізімде тұру керек. Ол жерде мен қазір әлеуметтік мәселе жөнінде төрелік болғандықтан мына өте жақсы дұрыс анық айта аламын. Ол жерде кәдімгі әкімнің өзі отырып, немесе әкімнің замы отырып,
Рахат Тезекбайұлы өздері отырып, кезек бойынша жіберіп отыр. Бас көзіне қарамай бүкіл дет балабақшаның директорларын, мектептің директорларын отырғызып, айына бір рет комиссия болып, қатал түрде ешкінің бет жүзіне қарамай, тек қана кезекпен жіберіліп жатыр. Рахмет. Онда бұл осындай сауалы бар адамдар немесе әлеуметтік мәселе бойынша сізге немесе қала әкімінің орынбасары келуіне болады. Сол балабақшаның меңгерушісімен сөйлесіп, ол қандай тест екенін анықтап, содан кейін жауабын толықтырып беруіме болады. Рахмет. Енді мына уақытымыз да аз қалды. Сондықтан бір өте көкейтесті мәселелердің бірі сіз енді әлеуметтік мәселе бойынша жаңа комиссияның төрайымысыз, сондықтан осы оның ішінде жаңа үйлерді бөлу бойынша осы комиссияда сіз халықтың өкілі ретінде осы қалай бөлінуде қазір салынып жатқан үйлер, әділеттілік қалай жүргізілуде осы жерде? Мына қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы қабылданғанын білесіздер бәріңізде. Елбасымыз Назарбаевтың нұры жыл бағдарламасында осы тұрғын үй бағдарламасына қатты көңіл бөліп жатыр. Көп ақша бөлінді. Ол ақшаның әрбір тиын есептеп отырам деген бәріңіз естідіңіздер. Енді осы біздің қала бойынша да бірнеше бағдарлама, 9 бағыт бойынша бағдарлама қабылданды. Бұл бағдарламалардың барлығы баспасөз құралдарында, теледидардан айтылып жатыр. Оның бәріне мен тоқталмай-ақ қояйын. Өзімнің ұжымымды мен қысқаша таныстырдым. Үй жоқ адамдар соңға барып очередке тұру керек міндетті түрде. Сосын сол жергілікті баспасөз құралдарынан қарап отырып, бағдарлама бойынша қатыса алады. Енді сол арыз берген азаматтарға үй қалай бөлінеді десеңіз, қалалық әкиматтан арнаулы құрылған комиссия бар. Ол жаңағы тұрғын үй бөлімінің адамдары бар ішінде, және қалалық мәслихаттан депутат ретінде өзім бармын. Сосын сыртқы бақылаушылар бар, Нұр Отаннан сыртқы бақылаушылар бар. Енді яғни біздер өзі бұлда бізде әкиматтың ішіндегі адамдардың осы тұрғын үйді әділетті бөлуіне бақылау жасап отырған әдейі құрылған 6-7 комиссия бар адамнан тұратын. Бақылаушылары бар, баспасөз өкілдері бар. Мына Маңғыстау медианың ішінде бір адамы отыр, ертең соны жариялайтын қалай. Енді қалай бөлінеді десеңіз, мен өзім мына эфирде көрермендерге толық 100% сенімділікпен айта аламын, өте әділетті бөлінуде. Бұл жерде замакем Аққұлов Мұнарлыбай Қаржаубайұлы жүргізіп отырады. Осы комиссияны бәрімізге папкілер беріледі, біз ешкімді танымаймыз, список беріледі. Біз сол критерия бойынша, мысалы бірінші бір баласы болса 10 балл, екінші баласы болса 20 балл, үшінші баласы болса 20 балл. Үйі жоқ па? Үйі жоқ. Шындығында қалада тұра ма? Ақтау қаласының тұрғыны тұрады. Соның құжаттарын тексереміз, ақшасын тексереміз, жаңағы қаражаты келсе ме жағдайға, жаңа критерий бойынша қаражаты сәйкес пе, сәйкес емес пе. Сол бойынша неше адамды шығарамыз? 60 адам ба? Мысалы 60 адамға үй беруіміз керек пе? 60 адам списін шығарамыз да Желстрой банкке жібереміз. Желстрой банк біздің жіберген документтерімізді тағы да бір қарап шығады да, олар енді ақша жағын қарайды. Ол мысалы ол адам мойнында қарызы болуы мүмкін, ол адам тағы басқа сондай. Сол бойынша бұл мәселе өте қатал тексеріліп отыр. Көз майымызды тауысып 2 күн 3 күн отырып бүкіл жаңағы комиссия өте әділ бөлініп жатыр. Рахмет, Сәуле Сансызбайқызы. Көптеген сұрақтарға қомақты, жан жақты қылып жауап беріп жатырсыз. Енді бүгінгі хабарымызды қорытындылап аяқтайық. Жалпы депутаттардың қазіргі жасап жатқан қызметіне көңіліңіз тола ма? Және өзіңіздің бір қорытынды сөзіңізді айтып жіберіңіз. Депутаттар, 17 депутат бар қалалық мәслихаттың 17 депутаты. Соның үшеуі ғана әйел адамбыз, үшеуімізде осы білім саласының адамдарымыз. Ал қалған 14-ті бола ма? 14-ті түрлі жаңағы құрылыстарда, түрлі неде жасайтын, салада жасайтын азаматтар. Мен жалпы депутаттар корпусы ұйымшыл деп айта аламын. Сосын азамат жігіттер
түсінікті жігіттер. Бұрын осы мен қалада қала көлемінде жаңа әкімнің орынбасары болып жасаған барлық мәселелерді өте бүгін тігісіне дейін білетін кез келген мәселені кіре алатын бақыт шапқан сияқты мысалға азаматтар бар. Иә. Мына кім? Ықылас ағай мысалға. Қазіргі мына маяк сондай азаматтар бар. Сосын көп адамдар ойлайды, біздер сессияда көретті, мына теледидардан сессияны көрсетеді ғой, тек жаңағы корочканы көрсетеді. Ал сессияның алдында мен осыны эфирде пайдаланып айтқым келеді. Сессияның алдында негізінде тұрақты комиссияның отырысы болады. Оған көбіне баға өкілдері кіргізілмейді. Біз өзіміз қарайтын мәселені айқайлап, улап, шулап бір-бірімізбен келіспей, сол жерде толық талқылап аламыз. Да? Сессияға келгенде бір ауыздан тек шешім қабылдаймыз. Көп ұзаққа созбаймыз. Сондықтан депутаттық корпус өзінің бар әл қадірінше өте адал атқарып атыр деп ойлаймын. Өзім риза боламын жігіттерге, азаматтарға ризамын. Рахмет. Ал енді бүгін студиямызға келіп, осылай ой бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Алдағы еңбегіңізге де жетістіктер тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен депутат мінбері хабарының бүгінгі саны аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.